Шыңғырлау ауылдық округ аумағы 112 мың гектар болса, 5 елді мекен осы аумаққа қарасты. 2-90-да атқарылған жұмыстар жайында аталған округ әкімі Әділ Қаражанов есеп берді. Кездесуде атқарушы орган өкілі тұрғындар ауылды дамыту туралы өз ұсыныстары мен пікірлерін ортаға салды. Ауылдық округтің 2022 жылдың 1 тамызына бюджеті 100 миллион 891 мың теңгені құрап отыр. Халқының саны 9284 адам. Осы аумаққа қарасты елді мекендерде өткізілген кездесулерде тұрғындар тарапынан түрлі ұсыныстар түскен. Жол салу, ауыз сумен қамту, ғаламтор ғажайыптарына қол жеткізу сияқты жалпыға ортақ мәселелер бұнда да бар. Осы жылы 18 отбасыға 3 миллион 8 мың теңгенің атаулы әлеуметтік көмек көрсетілген. Кәсіпорын ұйымдардың қайырымдылық шараларға бөлген қаражаты 1 миллион 473 мың теңгені құраған. Нәтижесінде 208 отбасына қаржылай қолдау берілген. 431 адам жұмыспен қамту орталығына тіркелсе, солардың 122-сі тұрақты, 125-і қоғамдық жұмысқа тартылған. Кездесуде тұрғындар тарапынан қойылған сауалдарға тиісті жауаптар берілді. Есепті тыңдағандар ауылдағы мәселелер шешімін табады деп сенеді. Ауылдың тазалығы, тағы да басқа жұмыстар туралы айтылды. Негізінен халықтың осы басшылыққа беріп отырған сұрақтары негізінен шешілуде, дегенмен де кейбір шешілмеген сұрақтар осы жыл бойына шешілетіндігі анық айтылды. Округке қарасты елді мекендерді жарықтандыру, санитариялық тазалығы, қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны, абаттандыру мен көгалдандыру сияқты жұмыстар жоспарға сай бөлінген қаражаттың мөлшеріне байланысты жүргізіле береді. Шыңғырлауда жеке баспана салуға жер кезегінде 364, Ақсуымда 21 адам кезекте тұр. Өткен жылы 40 тұрғынға жерді пайдалану құқығы мен 3 жылға жер телімдері берілген. Тұрғындардан көптеген мәселелер бойынша толғандыратын сұрақтар түсті. Тұрғындарға іс-шаралар жоспары жасақталып, келесі есептік кездесуде баяндайтын туралы хабарладым. Есептік кездесуден соң аудан басшылығы мен округ әкімі тиісті бөлім басшылары тұрғындарды жеке сұрақтар бойынша қабылдады.